Елбасы Нурсултан Назарбаев АҚШ-тың сайланған президенті Дональд Трамппен телефон арқылы сөйлесті. Мемлекет басшысы Трампты сайлаудағы жеңісімен құттықтап, сайлау алды бағдарламаны жүзеге асыруда сәттілік тіледі. Өз кезегінде АҚШ-тың сайланған президенті Қазақстан тәуелсіздігінің 25 жылдығымен құттықтап, Назарбаев басқарған ширек ғасыр ішінде қазақ елі таңға жайып жетістіктерге жеткенін атап өтті. Диалог барысында екі ел басшысы әлем мен Орта Азиядағы қауіпсіздік пен тұрақтылық жайында сөз қылды. Бұдан бөлек Нұрсұлтан Назарбаев Трамптың назарын Ресей мен Америка ынтымақтастығын нығайтуға мүмкіндік беретін басты үш салаға аударды. Олар терроризммен күрес, Украинадағы дағдарысты реттеу және жаһандық ядролық қауіпсіздікті нығайту. Тараптар Қазақстан-Америка арасындағы достық қарым-қатынасты, соның ішінде сауда-экономикалық әріптестікті жаңа деңгейге көтеруге дайын екендерін мәлімдеді. Сөз соңында Дональд Трамп жақын арада екі көшбасшының кездесуін өткізуге мүдделілік білдірді.